Қайыр акын, баршаңызға бүгінгі процесс анализіміздің екінші күні, вторник, жаңалықтарға қатысты көрейік. Бүгін бізде уақытты белгілемеген жаңалық бар. Сонымен қатар Core CPI деген жаңалық тұр. Ол бізде базовый индекс потребительских цен тұр. Міне қарайтын болсақ, вторник күні весточканың орысша жазылған варианты. Енді барлығын жеке-жеке қарастырып көрейік. Индекс потребительских цен ИПЦ апрельдікі ММ. В основном бағаға бұл жерде бір диапазонда жүреді всегда. То есть 0,2 немесе 0,4 аймағында ғана қатты скачок болған күндері уже 2022 жылдары ғана болған. Соңғы жылдары тек қана бір уровеньде. Даже мынаны көретін болсақ, 0,9-ға дейін көтерілгені нарыққа әсер етпеген қазір көреміз графиктен. Енді екіншісін көрейік. Дәл сондай. Барлығы бір диапазонда сағатты скачоктар болмайтын жаңалықтардың бірі и нәшірледі. Соңғы жаңалық барлығында бізде 10 апрель болды, сағат 5:30-да. Доллардың графигінде қарасақ, 10 апрель 5:30. Мына свеча жаңалықтың шыққан уақытында болған. И қарасақ, ешқандай да сағатта волатильность жоқ. Қарапайым свечалардың размерімен бірдей. Сондықтан да бұл жаңалыққа сағатта әсер бермейді деген ой бар. Және де бұл жаңалықты біз просто қарапайым түрде жазып қоямыз. Жаңалық жақындаған кезде біз оған мән бере бастаймыз. Егер де өзіміздің позициямызға қазіргі таңдағы бағаның қозғалысы тиімсіз болып жатса, позицияны қарапайым түрде жаба саламыз. Егер барлығы жақсы болып, кіру нүктемізден алыс болса, ашық тұра берсе де болады. Жаңалықтар туралы көрдік. Сағатта маңызды жаңалықтар болғанмен де, солардың ішінде маңыздылығы аз жаңалықтардың қатарына жатыр. 5:30-да. Мыналарды әзірге өшіріп тастайық та графикпен жұмыс жасайық. Технический анализімізге көшейік. Күндік таймфрейм DXY. Баға осы сатып алушылардың зонасында сауда жасалуда. Төменге қарай коррекция бармаған екен қарайтын болсақ, көрейік. 4 сағаттыққа мына жерде кішігірім анағарақ болады. Баға әлі де консолидациялық қозғалыста жүр. Осы кішкентай диапазонда жоғары жақта сатушылардың объем беретін имбаланс пен ликвидность тұр. Ал төменгі жақта 1, 2, 3, 4, 5, скорее 4 ликвидность құралып жатыр компрессиондық. Жоғарыға да төменге де бару мүмкіндігі бар. Төменге бара алатындай, мына жерде егер өте алмайтын болса, сатушылардың күш түспейді. Онда төменге баруы мүмкіндігі жоғары. Егер де біз сатушылар жағынан күшті көретін болсақ, жоғары қарай мына диапазонды бұзып өтіп, өзінен кейін имбаланс тудырып, соған коррекция жасаса, онда жоғары бару мүмкіндігі көбірек. Қазіргі таңда консолидация болғандықтан біз айта алмаймыз, не жоғары, не төмен. Екі жаққа да вариант бар. Біз күтеміз бағаның өзінің қай жаққа баратын кезінде. Біз алғашқы подтверждениені күтеміз, не жоғары, не төмен. Бұл әлі де актуальны болып тұр. Мына жерде орналасқан компрессиондық ликвидностьтер. Мынаны көре жатармыз. Әзірге мақсаты актуальны. Просто консолидациялық қозғалыста тұр. Кеше біз лонг дедік. 4 сағатта подтверждениені күтіп. Біз әлі де күтеміз шыққан кезде сатып алушылар жағынан күшті. Но баға әлі консолидацияда, сондықтан да күту. Бұл өзгеріссіз. Енді евроға өтейік. Еврода кеше белгіленген 4 сағаттық имбаланс баға сол диапазонды өте алмауда. Бұл да консолидациялық қозғалыста жүр қарайтын болсақ. Біз ойлағандай сатып алушылар жағынан пайда болған имбалансқа жетпеген. Өйткені имбаланстар мына жерде. Күндікке өтіп көрейік. Әлсіз бір қозғалыста жүр қарайтын болсақ, мына жер консолидацияда жүр, не жоғары емес, не төмен емес. Бізге жақсы болады әлі де мына имбалансқа жетіп жоғары қарай қарастырсақ. Мына жерге дейін, немесе мына жерге дейін. Сол бізге жақсы вариант. То есть, мына жерде әзірге ештеңе өзгерген жоқ. Біз евродан күтетініміз лонг, күндік имбалансқа тиіп 4 сағат подтверждение құрса,
немесе көрейік, міне төрт сағат подтверждение құрса, немесе как мына жердегі ликвидностьті алғаны 4 сағат таймфреймде біз опорный область деп көре аламыз. Мынау мына жерге жоспардың углубленный түрі, баға мына жерге жеткеннен соң ғана жасалады. Бұл да күту, бағаның төменге қарай түсуін. Әзірге бізде сапалы позицияны монетизация жасау, немесе осы қозғалысты монетизация жасау бізде мүмкін емес. Фунт қарасақ, біз кеше айттық, то что жоғарыда орналасқан ликвидностьті алып төмен қарастырамыз. Баға біз ойлағандай мына жерге дейін жетпеген екен, осы жерге дейін, ал жақын орналасқан мынаған дейін жетті. Ол біздің точка А-мыз болған, мынау бұл точка А-мыз. Бізде осындай деген рейндж бар, және де осындай. Баға егер жақын орналасқан делинг рейнджді қарасақ, сатушылардың жағына пайда болған, ол премиум диапазонда орналасқан ликвидность алып кетті. Қарама қарсы орналасқан мақсат мынау, немесе мына жақтарға дейін де баруы мүмкін. Күндікке өткірейік, то есть 4 сағатқа өтейік. 4 сағаттық таймфреймде сатып алушылар жағынан пайда болған имбаланс мына жерде жоқ. Тек қана осы ликвидностьті қалыптастырған біреу ғана. Мына жерде бізде фрактальный рейд жасады. Бұл бізде фрактал өзінің атқаратын функциялар жағынан опорный область бола алады деген бізде ақпарат бар. Сондықтан бұны біз опорный область ретінде ала аламыз. Осыған қандай реакция алды деп 1 сағат таймфреймге өтіп. Қарамақ жақта мынау ішкі ликвидность бар. Көтемелей қойып, ол да реакция беруі мүмкін. Енді 1 сағатқа өтейік. Бізде мына жердегі ликвидностьтерді алғаннан соң баға чисто төменге қарай қозғалысын жалғастырып жатыр. Қарасақ, бұл жерде жоқ, былайша айтқанда жақсы келіп тұр, мүмкіндік. Бірақ сауда жасау, мына жерде монетизация жасау біздің подтверждение күту арқылы мүмкін емес болып қалды. Бұл бір. Ал екінші, егер де біз осы сәтте осы имбаланстың құралуын байқағанда, мына жердегі IFG жасағанда, біз осылай маркетпен де кіре аламыз. То есть маркет деген исполнение по рынку. Қазіргісінде бағаны қозғалысы арқылы. Бірақ мен өзім практикамда олай жасамайтындықтан әзірге мен бұны қарастырмадым олай. Бірақ кешегі ойластырғанымыздай көрейік. Фунт шортқа қарадық біз. Фрактальный рейд жасады күндіктен. 4 сағаттан volume confirmation немесе опорный область құралса, тоже жақсы вариант болған. Әзірге біз не істейміз? Төменгі жақтағы ликвидностьті алсын да оны. Сосын біз уже қарама қарсы қарастырамыз. Не жоғары қарай? Күндікке көрейік. Не мына жерден жоғары қарай, немесе мына аймаққа дейін глубокий коррекция жасап, тоже жоғары қарай қарастыруға болады. Қазіргі таңда егер де коррекция жасап, мына имбаланстарға дейін келетін болса баға, біз тоже монетизация жасай аламыз. Мына имбалансқа жетіп, 15 минуттық таймфреймде подтверждение болса, мына жерлерде тоже қарастыруға болады. Бірақ ол жасай ма, жасамай ма бізге белгісіз. Егер жасаса жақсы, біз просто позицияны аша аламыз. Егер жасамаса, ештеңе етпейді. Басқа мүмкіндікті күте аламыз. Фунт. EasyJPY. Қарасақ, кешегі біз күтеміз деген имбалансты денесімен жапты. Бітті, енді мына жерде сатушылар жағынан күш азайды. Чисто енді сатып алушылар жағына туындап тұр. Мынау IFG бізде опорный область рөлін ойнайды. Бағытымыздағы, то есть целіміз әлі өзгерген жоқ. Мына аймақ 4 сағатқа өтіп көрейік. Бізде не бар? Вау, мына жерде қызық қозғалыс, әдемі қозғалыс болған десе болады. Мына жерде брейкер блок аймағы. Біз даже позицияны осылай аша беруге болушы еді. Мына жерде стоп лосс мына жерге, тейк профит аймақ 1.8. То есть бұл да қате болмаушы еді. Бұл бізде сағат 10-да пайда болған.
қарасақ бізде ордер флоу пайда болып жатыр. Міне импульс, коррекция, импульс, коррекция. Бұл бізде ішкі ордер флоу. Былай бағытымыз өзгерген жоқ, алға кіру нүктеміз өтіп кетті десе болады мына жерде болған. Немесе бір сағатқа өтіп көрейік, не бар тағы. Мгм. Жоқ, все-таки баға болып кетті. Мгм. Біз кеше ойластырғанымыз не болды? Біз лонг дедік. Мынаны жабуын күту керек дедік. Күндік имбалансты жапты, IFG құралды. Өзінен кейін брейкер болып қарастырды 4 сағаттықты. Бұл 4 сағаттықта. То есть маңызды таймфрейм бар. И мгм, былай барлығы идеально келіп тұрған позиция. Мына жерден қарастырсақ. Стоп лосс аймақ, тейк профит аймақ. Бұның орындалуы немесе орындалмауын күтсек, бірақ бұл сауда жасауға болуға, то есть сауда мүмкіндіктерін жасауға болатын бір позиция болушы еді. Бірақ біз бермей қалдық. Дәл анализ уақытында бұл қалды сағат 10-да. Бірақ ештеңе айтпайды. Мынаны күтсек онда. Лонг. Пока емес. Тұрайықшы. Жетпей. Енді келесі. Әзірге мақсатына жетпегендіктен біз күтеміз бұны. Алтын. Алтында қарайтын болсақ, күндікке көрейік. Аха, бізде өзгерген жоқ. Имбалансқа реакция келді. Осы брейкер блок аймағына дейін баға бармаған, өкінішке орай. Бірақ ол жоғары жақта орналасқан екінші салған міне мынаны. Енді содан реакция алып, бұл глубокий коррекция жасауы да мүмкін. Немесе жақын орналасқан переменныйдан реакция алып кете алады. Бірақ бізге более выгодно болушы еді, егер төменге қарай тағы да түссе. Қарасақ бізде осындай қозғалыс. Баға премиум зонасында орналасқан ликвидность алып кетті. Одан реакция түсу өте жоғары, себебі ол сатушылардың зонасында орналасқан и фракталды сатушылар пайда болған. 4 сағатқа өтіп көрейік, не туындап жатыр. Бізден қарайтын болсақ, мына жерде пайда болған компрессияны алып кеткен. Фрактальный рейд жасады мына жерде. 1 сағатқа өтіп көрейік, не туындап жатыр. 1 сағатта бізде имбаланс бар, брейкер блокта бар. То есть егер де мына имбаланс сатып алушылар жағынан пайда болған, объемды сатушылардың объемын жаппасам, онда бағаны глубокий коррекция жасау мүмкіндігі жоғары. То есть мына жерге дейін немесе мына аймақтарға дейін. Егер де керісінше сатып алушылар осы диапазон ұстап қалса, онда осы жерден жоғары қарай уже кете береді, мына жерге дейін тоқтамай. Менде кіру нүктесі мына жерде. Мына жерде бізде дилинг рейндж пайда болды, то есть Fibonacci минимальный максимальный цена. Соның дискаунт аймағында менде кіру нүктесі бар мына жерлерде. RR2 стоп лосс күндік брейкер блок минимумде, ал мақсаты күндік фрактальный хай мына жерде орналасқан. Егер баға жететін болса осы жерге дейін менде позиция ашылады. Жетпесе ашылмайды. Былай бітті. Бұған да сағаттан емес, өзгерістер сағатта орындалмаған. Бізге выгодно болады, егер де глубокий коррекция жасаса. Себебі неге? Біздің стоп лоссымыз өзіміздің идеямызды жоққа шығаратын жерде тұр, қарайтын болсақ. Мына жерде. Керісінше, егер де біз осы жерден қарастыратын болсақ, біздің стоп лоссымыз уже локально болып қалады. То есть смело осылай кетіп қалып, біз стоп лоссқа тиюі мүмкін. Сондықтан маған более выгодно мына жерлерде қарастыру. Бұны да күту керек. Қазіргі таңда кімнің күші басымырақ екенін біз көруіміз керек. Мына жерде сатып алушы не сатушы. HowUSD әлі де лонг, күндік брейкер блок, 4 сағаттық. Мына жерде уже мен күтпеймін 4 сағаттық volume confirmation'ды. Қарапайым брейкер блокқа келсе, позиция уже ашылады. Енді сереброны көрейік.
серебро күндік коррекция жасамаған сразу мақсатына жетті, жоғары орналасқан қарасақ. Мгм. Бұны сауда жасау вообще мүмкін болмаған. Енді қарама қайшылықта бізде не бар? Максимальный минимальный цена, сол аймақта орналасқан ликвидность бар мына жерде. Сонымен қатар мына ликвидностьпен алып кеткен баға. Мгм. Мгм. Мына ликвидностьке реакциядан соң коррекцияның қозғалысы бола ма, немесе жоғары қарай қозғалыс жалғастыра бере ме, біз әзірге білмейміз. Себебі импульс болып жатыр қазір. Импульс әлі аяқталған жоқ, коррекция болып жатқан емес. Сондықтан бұны біз әзірге күтуіміз керек. Бағаның аяқталуымыз коррекциялық қозғалыстың, то есть импульсті қозғалыстың аяқталуын күтуіміз керек. Коррекция жасаған сәтте бұл да по идее өзгерген жоқ. Бізге күндік имбалансқа тисе, біз әлі де жоғары қарай қарастыра бере аламыз. Мысалы мына жерде имбаланс пайда болады, соған тиеді, біз жоғары қарай қарастырамыз мынаған дейін, немесе жоғары екенімізге дейін. Мынау осы. Әзірге бұл жерде бұл да бар, бірақ жасайық. Сонымен қатар реакциялы жоғары қарай қарастыра берсем, вот, немесе апорная область. Енді индекс. Егер біз кеше не істедік? Мына имбалансты бұзып өтті. Точка А, точка Б әлі актуальны бізде болып тұр. Бағаны мына жерге де бара алады. 4 сағаттық таймфреймдегі орналасқан брейкер блокқа дейін баға бармаған. Кішігірім консолидация жасады да төмен кетіп жатыр. Енді барған жерде баға неліктен бара алмады? Себебі имбаланс бар. Сатушылар жағынан туындаған имбаланс тұр. Баға одан өте алмады. Бізден кейін өте алмай импульспен төменге қарай кетті. Осы имбалансқа қандай реакция алды, біз 1 сағаттыққа өтеміз. То есть 4 сағаттан кіші таймфреймге. Сонда бізде не туындап жатыр? Мына жерде брейкер блогы бар, иә? Болып тұр. Оның максимум аймақ. Но стоп лоссына жерге де қоя салуға болады. Мына осы айтып қарасақ, осындай туындап тұр. Қазір жазып беремін. Бізде нарратив бар, иә? Шығармаймыз, қояйық. Енді бізде нарратив күндік бар. Да? Бізде қандай? Төменге қарай мен жасасам. Енді 1 сағаттықта не бар? Сатушылар жағынан пайда болған имбаланс бар. 1 сағаттықта не бар? Сатушылар жағынан пайда болған брейкер имбаланс бар. Бітті. Бұл бірінші бізде нарратив, ол біздің бағытымыз. Екінші опорная область, үшінші volume confirmation. Осы аймақта біз сделканы былайша айтқанда осылай ашып қарастыра аламыз. Стоп лосс аймақ, ал take profit жақын орналасқан екенбіз. Міне осылай. Бұл егер де сделка орындалмаса, бұл қате болып саналмайды. Бұл жақсы позиция. Егер. Я жаңағыдей, бірақ мына жерде уже брейкер болып емес, имбаланс реакция екен. Шортқа дедік, имбаланс, 1 сағаты volume confirmation бізде болды брейкер логимаға. Бұл плюс. Да, надо плюс. Из HPY. Из HPY уже сделканы аша алмаймыз, потому что ол орындалып жатыр. Былайша айтқанда үлгермедік десе болады. Ал фунттан бұны қарастыра аламыз, просто не күтуіміз керек тағы да. Фрактальный рейд, volume confirmation. Мына жерде бізде гердан жақсы мүмкіндік. Алтыннан и фунтты керек тағы да.
жоқ. Фунтты біз күте алмаймыз. Фунт себебі өзі мақсатына сразу барып жатыр. То есть мына жерде кіру мүмкіндігі былайша айтқанда бізге неочевидный болды десе болады. То есть маркетпен бірге кіріп кету мына жерде имбалансты бұзды ғой денисмен. Сол кезде сразу осы аймақтарға дейін. Бұл бізде сағат түнгі 12-лерде болған екен, иә? Мгм. Жоқ, мынаны все равно сауда жасау мүмкін болмаған мына аймақта. Фунтты сауда жасау мүмкін болмаған. Жарайды, мынаны өшіріп тастайық. Баға өз мақсатына жетеді. Бастысы нарративті дұрыс анықтап, логикасын құрастыра алғанымыз. Енді usage UI-ды көрейік. Мына жерден фунтты өшіріп тастайық. Бітті, бұл керек емес. usage UI. Бұны біз өткізіп алдық десе болады. Иә, өткізіп алдық. Жақсы, ештеңе етпейді. How USD менде отложенный ордер тұр. Гердан қазір тоже қойып қоямын отложенный ордер лонгқа, то есть шортқа қарай. Сонда бізге ыңғайлы жақсы болып тұрған сауда мүмкіндіктері алтын мен герда туындап тұр. Сонымен қатар мына жердегі пайда болған импульс қозғалысы имбаланспен құралып жабылса, сатушылар жағынан бұл да бізге плюс болушы еді. 2,5 сағаттан соң мынау имбаланс қозғалысы күшті болып жатты. То есть төменге бару мүмкіндігі арта түседі. Мына жерге дейін осыны. Былай бітті. Сонда бүгінге алтын және гердан жақсы мүмкіндіктер, өткізіп алған позиция USGPY, ал фунт доллардан біз былайша айтқан кезде сауда жасай алмадық, бағытты дұрыс анықтасақ та. Ал мына жерде бізде консолидациялық қозғалыстар DXY мен еврода. Хак уже мақсатына жетті. Просто мына жерде импульс қозғалысын аяқталуын күтеміз коррекция болғанда. Былай бүгінге бітті. Сұрақтар болса қоя беріңіздер. Болмаса эфирді аяқтаймын. Сұрақтарыңыз болмаса аяқтай берейік. Қатысқандарыңызға рахмет. Сұрақтар туындаса жекемен немесе осы чатқа жазыласыздар. Қатысқандарыңызға рахмет. Келесі күндегі болатын эфирде кездескенше сау болыңыздар.